Жаса жаса қазақ тілім, жаса жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағың таймасын. Жаса жаса рухты халқым, жаса жаса құтты салтым, айдан асып мықты даңқың, жаның жайнасын. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде кезекті қазақша сөйле бағдарламасы. Эфирде мен Артем және мен Адема. Бүгін біз көнерген сөздермен танысамыз. Артем, сен көнерген сөз не екенін білесің бе? Әрине білемін. Көнерген сөз дегеніміз қолданыстан шықпаған сөздер. Бұл тақырыппен кеңірек танысу үшін қазақ тілі пәнінің мұғалімі Жаңыл Байрамқызынан сұрап көрсек қайтеді? Жаса жаса қазақ тілім, жаса жаса ғажап дінім, жаса жаса қазақ тілім, жаса жаса ғажап дінім, жаса жаса қазақ тілім, жаса жаса ғажап дінім. Сәлеметсіз бе, Жаңыл Байрамқызы? Сәлеметсіңдер балалар. Әкей, сізден көп көнерген сөз туралы мағлұмат алуға келіп едік. Көнерген сөздерді түсіндіріп бере аласыз ба? Әрине балалар. Көнерген сөздер тарихи шықпалардан кездесетін, қолданыстан шығып қалған, мағынасы көмескі сөздер. Көнерген сөздер екіге бөлінеді. Тарихи сөздер және архаизмдер. Тарихи сөздер ескі заманда қолданылған, дәуірі өткен тарихи сөздер атауы, яғни ел басқаруға байланысты атаулар, пайдаланудан шығып қалған қару-жарақ атаулары, кеңес дәуірі тұсында қолданылған әкімшілік сөздер деп қарастыруға болады екен. Ел басқаруға байланысты атауларға хан, патша, уәзір, би, аға сұлтан, болыс, тағы да басқа сөздерді жатқызуға болады. Ал қару-жарақ атауларына садақ, жебе, сауыт, айбалта. Тағы қандай сөздер білгіңіз келеді? Жаңыл Байрамқызы, бішке, кебеже, зер деген сөздер көнерген сөзге жата ма? Әрине жатады. Бұл сөздер көнерген зат атаулары. Жаңыл Байрамқызы, ал хан, би, бек деген сөздер ше? Әрине бұл сөздер көнерген біздің тарихи лауазым, атақ, дәрежелерді білдіретін сөздер. Ендеше балалар, осындай бай мұраларымызды білу және ұмытпауымыз керек. Көнерген сөз көнермейтін қазына. Өйткені көнерген сөз біздің тарихымыздың тілі. Түсінікті ме балалар сіздерге? Апай түсінікті. Жаса жаса қазақ тілім, жаса жаса ғажап дінім, баянды боп азат күнім, бағың таймасын. Жаса жаса рухты халқым, жаса жаса құтты салтым, айдан асып мықты даңқың, жаның жайнасын.